Қайырлы күн, құрметті достар, сіздермен бірге тағы да жарқынайын. Сіздерге тағы бір, енді біреу білетін, біреу білмейтін, тағы бір күшті балаларға ойын, квиз тапсырмаларын дайындайтын күшті бір платформа таныстырайын деп отырмын. Бұл бізде Wordwall. Енді көбісі бұл жерде дайын ойындарды ала салады негізі. Бірақ енді мен сіздерге осы жерде қалай ойынды жасау керек екенін тез-тез оңай жолын түсіндіріп кетейін дегенмін. Міндетті түрде тіркелулеріңіз керек. Тіркелгеннен кейін сіздер 5 тапсырмаға дейін осы жерде құрастыра аласыздар. Енді біреуін ұдалт етіп, біреуін сақрант етіп, мен мысалы солай жүре берем өзім. Бірнеше тапсырмалар құрастырғанмын. Міне, өздеріңізде мына жерде каждыйына кіріп көрсеңіздер не істеу керек, барлығын өздері түсіндіріп береді. Енді мен сіздерге қазір былай жасап көрсетейін деп отырмын. Создать занятие деп басамыз. Осы жерде сіздерге мынандай қандай сабақ құрастырғыларыңыз келеді, қандай ойын құрастырғыларыңыз келеді, міне түрлері шығады. Викторина, откройте поле, групповая сортировка. В общем, осы жерде өздеріңіз таңдап аласыздар. Ал мынау жаңағы про версияның нелері, бұл бізге недоступно пока, өйткені ол үшін ақша төлеу керек. Ал мынау бесплатный міне. Мысалға сопоставить деген жасап көрейік ең біріншісін. Бұл жерде мына жерге жаңағы сабақтарыңыздың тақырыбын жазып қойсаңыздар болады. Мысалға Уэза деп жазсалар. И бір-біріне жаңағы суретті қою керек қой дұрыс орынға. Да, мысалға ток дейміз да. И суретті табамыз осы жерден. Ток деген суретті. Мен енді мысалға жасап жатырмын, кейін өздеріңіз сабаққа жасап аласыздар. Мынандай иттің суретін оқып қоясыздар. Мына жаққа, бұл жаққа сурет қоймаймыз, мына жерге так жазып қоямыз, тағы да кет деп жазсалар. И мында тоже кет дейміз де, суретін қойып қоямыз керек. Міне суреттер өзі интернеттен осылай шығады, өздеріңізге ұнағанын таңдап аласыздар. Ұнағанын таңдайсыздар. Келесі хорс деп жазсалайық. Тоже неге жаза саласыздар интернеттен іздеп не өздеріңізге ұнаған таңдайсыздар міне содан енді выполнено дегенді бассаңыздар қазір бізде шығады міне осындай тапсырма шығады сосын тақтада немесе онлайн сабақтарда осылай ашасыздар да мынаны апарып орнына қою керек міне өстіп орнына қою керексің отправить ответы дейді дұрысы-дұрыс деп шығады. Сосын жауабымен неше бал алғаныз? 3-ден 3 бал. Көрдіңіздер ма? Бір неше сұраққа дейін осылай жасай берсеңіздер болады. Сосын осы 3 сұрақты тағы да былай жасасаңыздар болады. Мен интерактивный задание. Найди пару деген танысаңыздар. Уже бір басқа неге айналып кетеді. Мысалға қазір мына жерде суреттер жүреді ғой. Аха. Міне, осы жерде біреуін таңдау керек. Дұрыс-дұрыс емес. Біздерме бір тапсырмадан уже балаларға неше түрлі тапсырма жасап беруге болады, чтобы балалар жаңа сөздерді естерінде жақсы сақтауы үшін қателессе қайтадан шығады. Мына жерге көп сөз жазып қойсаңыздар болады негізі тақырыпқа байланысты. Қандай тақырып өтіп жатырсыздар соған байланысты. Сосын міне келесі викторина деген таңдасаңыздар болады. Тура осы сұрақтармен мен викторина жүргізеді. Мынау не мысалы? Тоже таңдау керек е. Сөйтіп ары қарай жүреді. Сосын погоня в лабиринте. Тоже осындай жазсаңыздар да болады. Балаларға бұл өте қызықты, мен өзім күнде қолданамын осындай. Балалар таласып ойнайды, жалықпай ойнайды. Мысалға, біріншісінде мына иттің суреті тұр ғой, демек біз док деген сөзге баруымыз керек. Балалар тақтада осылай жылжытып, сізге әр кабинетте, міне монстрға ұсталып қалдым. Әр кабинетте интерактивный панель бар. Сонымен балалар осындай тапсырмаларды жасайды. Міне өздері жүргізеді осылай. Монстрға ұсталмай дұрыс болса міне дұрыс деп шығады. Өте қызықты. Сосын самолет деген бар екен міне. Осы бір тапсырмадан неше түрлі нелер шығады. Самолет шығады қазір міне мысықтың суреті тұр. Біз кет деген сөзге баруымыз керек. Міне кет деген сөзді балалар табады. Олар еще оқиды жылдамдыққа, олар есте сақтайды.
Мына жерде 3 попытка, 3 керек деп тұр мына жақта. Соған дейін жасай береді пока 3 попыткасы бүтінше. Бір-бір оқыштан ойнатсаңыздар болады, кезек-кезек ойнатсаңыздар болады, мен показать все десеңіз. Қандай ойындар болады? Сонымен жасап көресіздер. Случайное колесо, үшін бір тапсырмадан бірнеше тапсырма жасауға болады. Енді ары қарай тағы да создать занятие десеңіздер. Так, қайсын жасап көрсек болады? Викторина, я келесі викторина жасап. Жерде сұрақ қойастам. Әжірге енді English 2 деп жасалайық, екінші сабақ. И сұрақ қоямыз. What can you see? Не көре аласыз, не көріп тұрсыз. И мына жерге алмазы деп жазсалайық. Алмасын суретін саласыз. Осылай. И мында варианттар. Алмазы. Фазы. Жауапты осылай птичкаға қойсыз, но XX тұрған ол дұрыс емес варианттар деген сөз. Сосын тағы да сұрақ қосқыңыз келсе, добавить вопрос дейсіздер, тағы екінші сұрақтар жасайсыздар. Мысалы, бұл жерге тоже what can you see деп жаза салайық. И суретін қоямыз мына жерге baby деп қоя салайық. Поиск деген басасыздар. И осы жерден өздеріңізге оңайлы суретті таңдап аласыздар. И на жерге варианттар жазамыз. Baby. Brother. И sister деп қояйық. Олар таңдау керек. Так, мынау дұрыс. Сонымен енді сұрақтарыңыз мысалы 5 сұрақ, 10 сұрақ жасап алдыңыздар. Енді выполнено дегенді басамыз. Занятие сохраняется дейді. Сохранить етіп жатыр. И балаларға жіберсеңіздер де болды. Міне. Сосын балалар таңдайды өстіп. Тура бағанағыдай бұл жерде де неше түрлі варианттар болды. Мысалы, анаграмма деген таңдасақ, иә, ондай болған жоқ қой бағана. Міне. Балалар орнына қою керек сөзді. Әріптерді. Өзі дұрыс тұрған әріп осылай сразу цветной болып жанады, ал дұрыс еместер черно-белый болып тұрады. Міне, дұрыс. Идеально 12 балл алады, көрдіңіздер ма? И классический мына жерде темасын таңдасаңыздар болады. Деревянный стол дейді міне. Осында темалар тұрады. Немесе бұлай балаларға қызықты болу үшін осындай нетін таңдап аласыздар. Осылай сохранить етіп қойсаңыздар болады. Немесе облако міне. Міне қандай күшті балалардың көңіл күйлерін көтереді. Қызықты мынандай Рождество деген бар екен. Рождествоға байланысты. What can you see? И балалар әріптерді қояды. И мына жерде таңдайсыздар таймер. Мысалы, қанша минутқа бересіздер, қанша секундқа, мысалы, 5 минут па, 4 минут па, неше минутқа бересіздер. Сосын маркировка. Маркировкаларын таңдайсыздар, сосын регистр буквы. Все прописаны бас әріптермен, оқыс әріптермен өзгеріп па. Сосын сұрақтардың несі рет-ретімен болу керек па, или случайно болу керек болса, мына птичканы басып қойсыздар. Сосын конец игры соңында жауаптар көрсетілу керек па, жоқ әлде көрсетілмеу керек па, қайтадан ойнатасыз ба. Мысалы, егер соны бірнеше рет ойнатқыңыз келсе, ондай сұрақтарды көрсетпейсіз. Сөйтіп осылай жасай бересіздер. Өтболда қалай жасаймын, қалай болады деп ойланып жүрсеңіздер, мен сіздерге барынша түсінікті тілде көрсетіп беруге тырыстым. Осылай енді өздеріңіз таңдап алып жасай бересіздер. Егер түсініксіз болса, міне астында жаңағы таңдаңыздар деп тұр. Қалай жасау керек екен. Не совпадающие пары дейді. Жаратылыстану, ұзын қысқан, шын қысқан бар, тарихтан бүкіл сабақтан информатикадан мен құрылғылар барлығын жасай берген ғой. Осылай тауып алсаңыздар да болады. Өзіңізге керек тақырыпты, егер керек тақырып таппай жатсаңыздар, онда өздеріңіз осылай тіркеліп жасап алсаңыздар болады. Видеоға міндетті түрде лайк басып, ұнап жатса тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Тағы да қандай видео түсіру керек, маған астына комментарияға өздеріңіздің ойларыңызды, пікірлеріңізді жазып кетсеңіздер болады. Міндетті түрде сол платформаға, сол сайтқа видео түсіруге тырысамын. Өз ойларыңызды комментарияға жазып кетіңіздер. Сіздердің ойларыңыз мен үшін өте маңызды.